Армысыздар, карантинге байланысты үйде отырып жұмыс істеуді ары қарай жалғастырамыз. Бүгінгі тақырыпта коронавирус туралы. Жалпы Қазақстанда COVID-19 коронавирусы жұқты деген 80 адам анықталыпты, барлығы 80 адам. Және бір жақсы жаңалық, 2 адамға ем қонып айыққан екен. Жалпы осы вирус жұқтырғандарда немесе сауыққандарда осы вирус жұқтырған адамның қандай күйге түсетіні, оның алдын ала белгілері қандай болатыны жөнінде ештеңе айтқан жоқ. Дәрігерлер де олардың барлығына ортақ бір белгілерінің жөнінде ешқандай пікір білдірген жоқ. Ал бізге пікір жазушы адамдардың көбі осындай мәлімет сұрайды. Яғни ауырған адам қандай күйге түседі, олардың барлығына ортақ белгілері қандай болады дейтін сауалды жиі қояды. Сондықтан біз әлеуметтік желіге тараған видеолардың арасынан бір нақты 3 адамның әңгімесін алдық. Нидерланд, Украина тұрғындары және Испанияда тұратын Украинаның бір азаматы вирус жұқтырып, қандай күйге түскенін былайша сипаттайды. Первый метод, так называемый экспресс метод. Бірінші тәсіл экспресс сынама. Саусағыңыздан қан алады. 10-15 минутта кішкентай ғана пластикті көз алдыңызда медицина қызметкері қарайды да, индикатордың қаншалықты үлкейгенін бақылап, қорытынды шығарады. Экспресс сынаманың өзі туралы айтайын. Бұрында айтқам сіздерге, маған оның дәлдігі 30%-ған екенін бірден ескерткен. Оған аса сенім артудың қажеті жоқ. Мен экспресс сынама тапсырғанда вирус анықталмаған. Одан кейін мұрныма тереңірек мақта тығып сұйық алды. Процедураның өзі аса қиын емес, ауыртпайды. Одан кейін тамағымнан да сондай сынама алды, бұл ПЦР. Полимераз тізбек реакциясы сынамасы деп аталады. Сынама нәтижесі орта есеппен 24 сағатта дайын болады. Соңғы тест менің вирус жұқтырғанымды анықтады. Ең бірінші әрі маңызды белгісі жоғары температура. Менің қызуым 38-де 2 градус болды. Егер қызуыңыз 37, 37-де 2 немесе 37-де 4 болса дабыл қағу ерте. Екінші белгі тамағым ұстап қалды. Қызарып мазамдалды. Үшінші, бұлшық етімде әлсіздік байқалды. Құрғақ жөтел көп болмады. Аздап жөтелгенім рас. Тағы қайталайын. Жоғары температура болмаса, өзіңізді қалыпты сезінсеңіз, байбалам салмаңыз. Нет высокой температуры, если вы себя нормально чувствуете, паниковать не стоит. There were no symptoms. That's the tricky bit. Some people get әуелде ешқандай симптомы байқалмады. Қызығы осында. Әдетте кейбірінің мұрнынан су ағып, тамағы ауырып, жөтеліп жатады. Мен жұмыстан ертерек шықтым да үйге келдім. Түн ортасында ояндым. Қызуым 40-қа жетіп қапты. Тыныс ала алмадым. Кеудеме піл мініп алғандай қозғала алмадым. Сөйлесуге де шамам жетпеді. Ештеңе істей алмадым. Дәл солай 3-4 күнге созылды. Кейін дәрігерге бардым. Тұмау ма, басқа ма білгім келді. Бірақ олар менен сынама алмады. Өкпемді тексерді, температурамды өлшеді. Әдеттегі дәрігердің қабылдауы сияқты. Алғашқы 3 күн жоғары температура болды. Кешке қарай тіпті жоғарылайды. Күніне 3-4 рет өлшедім. Өкпесі қабынған адам болса, кеуденің қалай қысылатынын білет. Біреу кеудеңізді белбеумен тартып байлап тастағандай тыныс ала алмайсыз. Әр деміңіз күйдіреді. Тыныс алғанда йога тәсілін пайдаланыңыз. Кеудеңіздің жоғары жағымен емес, терең ішіңізбен демалыңыз. Сол кезде оттегі жеткілікті сияқты сезіледі. После того, как я съездила во Францию и Францияға барып келдімде сап-сау адам ауру боп қалдым. Ахуалым бір сағатта өзгерді. Қызуым жылдам көтеріле бастады. Бақылап ұстай алмадым. Қалтырап кеттім, басым ауырды. Тұла бойым бұлшық етім, белім ауырды. Аяғасынан жөтелдім және тамағым кеуіп кетті. Барлық симптомы көрініп тұрса да дәрігерлер мені тек рентгенге түсіріп, қанымнан сынама алды. Рентген өкпемнің қабынғанын көрсетті, ал қанымның құрамынан вирус бар екені анықталды. Сізде коронавирус бар, бірақ арнайы тест алмаймыз деді. Бір аптадай қызуым өте жоғары болды. Бір нәрсе дұрыс емес екенін сездім. Кеуде тұсым үнемі ауырып тұрды. Бір нәрсе басып тұрғандай тыныс алу қиын. Жөтелім аздап қайтты, жалпы жағдайым әлі жақсы емес. Күн сайын жаңа бірдене шығады. Мысалы, бүгін құлағым ауырды. Мұрынымнан су ағып тұрған жоқ, бірақ тыныстау қиын. Құрғап, бітеліп қалған сияқты. Там чем-то где-то высушен и забит.
Міне осы адамдардың әңгімесінен жалпы вирус шыққандарға ортақ белгілердің қандай болатыны жөнінде біраз мағлұмат алдық деп ойлаймын. Енді 25 наурыз күнгі мәліметті айта кетейін. Жалпы әлемде вирус жұқтырғандар саны 450 мыңға жеткені анықталыпты, ал қаза тапқандар 20 мың болған екен. 112 мың адам осы індеттен дерттен айығып емделіп шыққан екен. Бұл статистика кейбір сайтта басқаша болуы да мүмкін, бірақ бір-бірінен алшақ деп ойламайын. Сондықтан карантин тәртібін сақтап үйде отырыңыздар, өйткені вирус әлемнің барлық еліне тарады және жылдам тарап жайылып бара жатыр. Дәрігерлердің кеңесін тыңдап, қолыңызды жиі жуып жүріңіздер. Қайта көріскенше, күн жақсы.